Қазғыртуымен қапталдас жатқан шағын ғана труба талында тұратын Өмірзақовтар отбасы жұрт бағбандар әулеті деп айтайды. Үй іргісіндегі жерін тиімді пайдаланып гүл өсіріп отырған шаруаның болысы өзгелерге де үлгі. Жалпы бұл ауылдағы жұрттың басым бөлігі бұрын осы кәсіппен айналысатын, бірақ мерекеде болмаса гүлге сұраныс жоқ. Шығыны көп болған соң тұрғындар біртіндеп көкөніс өсіруге көшкен. Ал жылдар бойы гүл өсіріп келген бағбан табысы аз болса да үйреншікті кәсібімнен қол үзе алмадым дейді. Захра Өмірзақованың осы әулетке келін болып түскеніне 9 жылдан асыпты. Шаруашылықтың қырсырын атасынан үйренген келіншек, әсіресе Розагүлі бала сияқты ерекше күтімді қажет етеді дейді. Қаншама жылдан бері бақтың ішінде жүрсемде, жақындарым бір тал гүл сыйласа, ерекше сезімде боламын дейді. Күнде гүл сыйласа дедім, жекеттім, ол гүлдің ортасына келдім. Сосын таң қалдым. Күнде ертемен тұрып, ашылған гүлдерді көріп, ортасында бір махаббатпен жүрдім. Бұл гүл, роза, өзгеше бір қасиеті бар. Әдемі, ықласпен қарайтын. Бағбан үйіргелік жерінен 5-1 жылыжай тұрғызған. Ол жерлерден жыл 12 ай өнім жинайды. Ал гүлге мереке кездері ғана болмаса, сұраныс аз, есесіне шығын көп. Көпшілік көкөніс өсіруге көшіп кетті. Жастайымнан осы гүлдің ішінде өскеннен соң розаларды жаппай жұлып тастауға қимай отырмын дейді бағбан. 20 жылдан бері айланып келеміз сол жұмысқа. Үйірлі осы жерді бәрін 5 деп тисақып қойғамыз жылдың ба. Осыдан екеуі гүлге, қалған үшеуіне помидор бадыңа егеміз. Осымен айлансам пәстен. Басқа жерге барып істемейміз. Осы балашағамыз асырауға осыған жаратамыз. Үйіргелік жерге тұрғызылған жылыжайдың ішінде ауа температурасы әрдайым ыстық болып тұруы қажет. Қара күзден қарауға алынған черная магия мен асиана гүлдері қауыз жара бастапты. Атадан қалған кәсіпті жалғап келе жатқан бағбан қолдан қаншама от жаққанымен оның гүлге күн сәулесінде әсері болмайды дейді. Дихандар есік алдындағы 3,5 соттық жерден дәл осындай 4000 түп гүл жинайды екен. Бұлар бұл жерден тікелей Қазақстанның нарығына жол тартады. Сол жерден ер азаматтар мереке қарсаңында бірі өзінің асыл жарына, енді бірі аналары мен қарындастарына осындай әдемі роза гүлдерді тарту таралғы жасайды. Жұпар иісті гүлмен көкөніс өсіруді кәсіп еткен қазығұрттық шаруалар жалпы жылыжай көлемін 82 гектарға жеткізіпті. Еңбексүйгіш диқандар ол жерлерден 32 мың тоннадан астам өнім жинаған. Аудандағы ауыл еңбеккерлері күні бүгінге дейін 18 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезеді.